сәлеметсіздер ме қазақша контентті қолдап төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар әлия бала кезінен қырсық қыз еді тіпті көршінің балаларымен де тіл табысып ойнай да алмайтын тек көршінің баласы талғатпен ғана біраз уақытқа дейін айқай шусыз ойнайтын оның өзінде ұзаққа созылмайтын мінезі тым ауыр еді оның да өзіндік себебі бар көзін ашқалы ата анасының күнделікті ұрысынан басқасын көрмейтін әкесі мен анасы күнделікті стол басында тыныш отырып тамақтана да алмайтын жалғыз қыздары әлияға қарамай ұрысып аяғы төбелеске ұласатын тіпті талай рет ыдыстар да сынып анасы жылап жүріп жинайтын еді барлығын көріп өскен әлияның бойы тек қорқыныш пен ызаға толы әкесі құсап бірден ұрса кететін тіпті шамасы келмесе қолындағысын лақтырып үлгеретін ол әкесінен көргені әлияның анасы алма жас кезінде өте сұлу еді мектепті бітіріп басқалар балалар сияқты қалаға оқуға түсем деген арманын әлияның әкесі алмас алып қашып аяқ асты еткен еді қанша қалмаймын деп жылап көнбесе де әулетінің үлкендері көндірді әлияның ата анасы да босағаны аттаған соң қалсын деп баяғы сол қазақшылыққа салынып қыздарын қалдырған еді алмас жеңіл жүрісті аузы арақтан тыңбайтын ауыл баласы үйленіп үй болып өзгерер деген барлығының үміті еді бірақ қайдан сол баяғы жартас бір жартас болып қала берді алманың өмірін қорғылып қылып тіпті туған қызы әлияны да керек етпеді әлияны өмірге әкелген кезде ақ жақтырмады ер бала болмады деп ренжіп әлияға қарамады да ал алма болса сол күні өмір мен өлім арасында арпалысып өзі мен әлияның жаны аман қалғанын еді босанып болған соң қан тоқтамай ақыры жатырынан айырылған ауруханада көп жатып аладан күнде тілеу тілеген анасының дұғасының арқасында болар әйтеуір екеуі де үйлеріне аман есен оралды бірақ бұл қуаныш да ұзақ болмады алмас күнде ішіп келіп алманы оратын. маған сен ұрпағымды жалғастыратын ол сыйлай алмадың енді менен басқа кімге керексің деп жұдырығымен түйіп түйіп алманы сабап тастайтын алма іштей тынып тығылып жылап алатын әлияны көргенде жаны жатырап, барлығын ұмытып кететін тек алладан Алияның амандығын тілеп дұға ететін әлия өсіп бой жетті. сол баяғы тұйық мінезі қалып қойған ашылып сырласатын жақын құрбысы да жоқ сабақтан соң үйінде анасының қасында жүретін мектептегі би деп бармайтын көрші жігіт талғатты терезеден көрсе болды жүрегі тарсылдап аузынан шығып кетердей күй кешетін талғат екеуі екі мектепте оқитын бұрынғысынша екеуі ойнайтын жастан өткен көріп қалғанда сәлемдері түзу бірақ бір бірлеріне жылы көзбен қарап қош айтысатын біраз жер жүріп кетсе де артынан тығылып қарап талғатты бақылап тұратын мектепті бітіріп Алия мен талғат екі қалаға кетті екеуі де жоғарғы оқу орнына түсті бірақ Алия қанша алыста болса да сол бұрынғы үйінің терезесінен талғаттың сыртынан бақылап отыратын сәтін сағынатын талғатты көру арманына айналғандай талғат сымбатты жігіт болғандықтан оқу орнындағы көп қыздар қызығып талғаттың жүрегін жаралауға тырысып баққанмен еш нәтиже болмады талғаттың жүрегінің түбінде әлияға ғана орын бар еді екеуі төрт жыл артқа тастап үйлеріне оралды әлия медбике мамандығын тәмамдаса талғат болса мұғалім мамандығын тәмамдады келген бойда екеуі де мамандықтары бойынша жұмыстарына орналасты талғат осы сәттен бастап әлияға деген сезімдерін білдірді әлияның да күткені осы еді әлия мен талғаттың қозы мен баяндай бір біріне деген махаббаттары ерекше еді көктемде отбасын құруға дайындалып жүрді әлияның жұмысы ауысымен істейтін еді өзімен бірге бір ауысымда істейтін ажырасқан ер бол артынан қалмай жүрген еді ауысым сайын әлияны қанша айналдырса да көнбеді бір күн әдеттегідей емес келіп түскен адам аз тыныш еді сол әлия бір өзі демалу бөлмесіне кіріп көз шырымын алып алуға жатқан еді түн ішінде тәтті ұйқыда жатқаны сол еді бір кезде үстіне бір ауыр қаратас түскенде ауырлап кетті көзін ашып қараса талғат екен бірден әлияның аузын қолымен басты да бәрі жақсы болады жаным сенің де қалағаның осы деп әлияны шешіндіре бастады қанша арпалса да шамасы келер емес ақыры талғат өз ісін тындырып сыртқа шығып кетті бір кезде қайта кірді ешкімге тіс жарушы болма әйтпесе өзі жабысты деп айтамын жақында үйленеміз сені тастамаймын деп шығып кетті әлия болса жылап не істерін білмеді тез тез жиналып киіне бастады әлия бірден душқа кіріп алып жылап тұрып үстіне көп суды ағызып ысқалай берді ысқаласа үстіндегі лас заттар кетіп орнына келетіндей бірақ сол күні қыстық пердесінен айырылған еді біраз судың астынан тұрғаннан соң киініп сыртқа шықты дала жап жарық таңғы екпе салқын ауа таяп қалған бірден бөлмеге кіріп дәптерін ашып емделушілерге екпе дайындай бастады тезірек екпелерді салып жұмыс күнін аяқтап үйіне қайтуға асықты жұмыстан шыққан бойда Алия күнделікті әдетінше такси ұстамай үйіне жаяулатып аяндады жол бойы түрлі ойлар келді тіпті талғатқа қарайтын беті жоқ жылап талды. үйіне қалай тез жетіп қойғанын өзі де байқамады есіктен кірген әлияны көріп анасы балам ау өңің қашып кетіпті ауырып тұрсың ба жоқ шаршап тұрмын түнде бірде бір көзілмедім деп жұмыс көп болды деп сырт киімін шешіп бөлмесіне кіріп кетті ең құрмаса жүрек жалғап жатсаңшы аштан аш жатпай жоқ ұйқым келіп тұр аш емеспін деп бүктісіп көрпені басына дейін орап алып жатып қалды ұзақ ойланып жатып көзілініп кетіпті түсінде талғат сен маған енді керек емессің деп итеріп жатыр екен шошып оянды шырт ұйқыдан оянып жүрегі тырсылдап кетті ұшып тұрып бірден терезеге үңілді тып ешкім көрінбейді сол орнынан тұрғысы келмей ұзақ жатты көз алдынан түнгі оқиға кетер емес кешкі асқа отыра бергені сол еді есікті біреу қаққандай болды ақырын анасы шығып еді әлия керек еді мен жұмыстасы ер бол едім Шығыл шарбан болып тұр айып етпеңіз деді әлия әлия деп анасы шақырды сыртқа шығып әлия ерболды көрген бойда қорқып кетті анасы ішке кірген сол еді неге келдің кет сыртқа шықшы сөйлесейікші қолынан сыртқа қарай тартты ата анасы естіп қояр деп қақпа сыртына қарай шықты сыртта жүрген талғат бәрін бақылап тұрды әдемі соңғы үлгідегі машинаны және бөтен жігітпен тұрған әлияны көріп таңғалды қанша құлақ түрсе де дауыстары естілер емес бір кезде әлияны көтеріп машинаға салып жатқан тағы да екі жігітті байқап қалды көз ілестірмей машина жүйіткіп даланың шаңын шығарып қатты зулай жөнелді талғат аң болып түк түсінбеді жол бойы әлия әлгі екі бейтаныс жігітпен арпалысып келеді қанша ұрып теуіп жатса да екеуіне таяқ батар емес ербол артына қарап қойып золап келеді көлігімен жүйткіген бойда жердің шаңын шығарып ашық тұрған үйдің қақпасына келіп тоқтады әлия ақырын көліктің терезесінен сыртқа қарап еді жүрген адамдардың қарасы көп көлік тоқтаған бойда ербол мен әлгі көліктегі екі жігіт секіріп түсіп әлия да түсіп алып үйіне қарай қашуға бекемденді осы кезде көліктің есігін ашып екі әйел келіп әлияны қолтықтап түсіріп үйге қарай сүйрей жөнелді қарсыласқан әлияға қарап жатқан ешкім жоқ бір бөлмеге кіргізіп қойды да артыша бір әжей орамал сала бастады салған орамалын лақтырып жіберіп әлия есікке қарай ұмтылды әлгі екі келіншек әлияның қолынан тартып алып төсекке отырғызды ұзақ сөйлесіп ақыры әлияны көндірді сыртқа шығып кетіп ұзақ уақытқа жоқ болып кеткен әлияны іздеп алма сыртқа шықты сыртта адам бала жоқ көшені көруге шығып еді қақпасының алдында темекі шегіп отырған талғатты көрді әлияны көрмедің бе иә yeah, көрдім жігітіме білмедім көлігіне отырып кетіп қалды қайдағы жігіт ол оның жұмыстасы бір шаруам бар деп шақырып еді ол кезде талғат ғана Әлия мен бір жамандықты сезгендей әлияға ашуланып отырған талғат қолындағы темекісін лақтырып жіберді көшенің басында бір аяғында бір жүгірді алма болса жылап үйіне кіріп кетті араға үш сағат салып кешірімшілер де келіп жетті алма болса аттанып айғайлап жылап қарсы екенін білдірді бірақ сол баяғы ағайындары басу айтып қарсы алып шығарып салды келген кешірімшілерден ерболдың ажырасқан жігіт екенін естігенде алма ашуға болықты. кім туысын жаман десін арада қанша жыл тұрса да бала болмаған соң айрылысқан еді деп ерболдың туыстары ақталды талғат түнің ортасында әлияны алып қашқан ерболдың үйіне келді ерболмен жолығып әлиямен кездесуін сұрап еді ербол қарсылық білдірді осы кезде ғана ербол әлия мен талғаттың ара қатынасын түсінгендей әлия мен ерболдың ара қатынасы үйленген күннен жақсы емес ербол талғаттан қызғанып әлияны төркініне жібермейтін әлия кішкене көңілсіз жүрсе де ғашығыңды сағындың ба деп түртпектей беретін болды осындай қызғаныш мінезі үшін де алдыңғы некесі сәтсіз аяқталған еді ербол әлияның қыр соңынан түсіп алғандай тіпті түнгі кезекшіліктің өзінде артынан аңдып жүретін емделушілермен әңгімелесіп қалса да не деді неге саған сөйлейді деп жұмыс біткенше тыныштық бермейтін еді үйге келген соң да әлияға әрбір қимылына қап қарайтын үш күн демалыста ешқайда шығармайтын әбден бәрінен шаршаған әлия ата анасын сағынады үйіне баруға ерболдан қанша рұқсат сұраса да ербол қарсы болды бір күні әлия енесі базарға жұмсады ал базар әлияның ата анасының үйінің жанында еді базарға соқпас бұрын ата анасын көріп кетуге үйіне келді үйде анасы жалғыз өзі екен анасын көріп сағыныштан көз жасын тия алмады анасын қапсыра құшақтап ұзақ отырды әлияны да сағынған анасы құшағына қысып иіскеп отыр біраз уақыттан соң алма орнынан тұрып шай қоюға тұрды әлия болса асығыс екенін айтып орнынан тұрды сыртқа шығып базарға қарай жол тартты жолдан алдынан жұмыстан келе жатқан талғат шықты талғатты көрген бойда денесін тоғырғандай болды үнсіз ғана қасынан басын төмен түсіріп өтіп бара жатыр еді әлия деген талғаттың үні селк кеткізді қашпақтап артына қарамай кетіп бара жатыр еді талғат жүгіріп келіп әлияның қолынан шап берді әлия қалың қалай неге үнсіз қарамай кетіп барасың әлде өзі ісіңе өкінесің бе қандай менің не деп тұрсың мені сүйемін деп алдап өзің бай жігіттің соңынан кеттің саған махаббат емес ақша маңыздырақ екен ақша қайдағы ақша ол мені менің еркімсіз алып қашты ал сен болсаң сол кезде үнсіз қарап тұрдың араша түсіп тоқтатудың орнына деп көзіне жас алып әлия тез жүгіріп кетіп қалды талғат әлияның әлгі сөзінен соң ойлана бастады шынымен солай ма не болып кетті деп ойға шомып үйіне келді үйіне келсе де ойынан әлияның сөзі кетер емес өзін кінәлап өз бақытынан айрылғаны үшін өзін жазғырды базардан кешкісін әлияны іздеп ербол көлігімен базарға келді базардан қос пакетті ұстап шығып келе жатқан әлияны көрді қолындағы заттары ауыр екенін көріп тұрса да көліктен түсіп көмектесетін ойы болмады тек сигналын басып қол бұлғап шақырды көліктің алдына емес артқы жағына жайғасқан әлия үнсіз терезеге қарап отыр не көліктің алдына отырсаң арланасың ба неге артына отырдың деп тағы бастады әлия жауап қатпады саған айтып отырмын деп қатты дауыстап сөйледі ерболдың даусынан селк ете қалған әлия тіпті не айтқанын естімеген еді бар ойы талғат екеуінің арасындағы әңгіме еу қарағым саған сөйлеп отырмын не дедің естімедім басым ауырып тұр деді әлия неге көліктің алдына отырмайсың деді осы арты дұрыс маған білмеймін менің қасымда жүруге арланасың ау деді үйге келген соң ербол әлияға көп тиісуге дәті бармайтын еді себебі анасы әлияның сөзін сөйлеп ерболды басып отыратын бірінші некесі сәтсіз болған соң тағы да отбасының шырқы шықпасын деп ойлайтын еді өз баласының мінезін білетін болған соң әлияға көп қолдау көрсететін еді енесі араға ай салып ербол басқа қалаға білімін жетілдіруге оқуға кетті оқуға кеткен кезде ақ әлия тыныш қалдырмады әр минут сайын хабарласып түрлі сұрақтармен басын қатыратын әлияны енесі ербол болмаған соң екі үш күнге төркініне барып демалып келуге төркініне жіберді бұдан ербол бейхабар еді әлия төркініне барам деген сөзді естіген соң тез асығыс жиналып жүріп телефонын ұмытып кетіпті кешкі уақытта ербол сабағынан келген соң күнделігі әдетінше әді, әлияға қоңырау шалды тұтқасын анасы көтеріп мән жайды естіген соң ербол ашуға булықты анасы білдірместен тұтқаны қоя салды бірден интернет арқылы алғашқы рейске билет іздей бастады ербол алғашқы рейспен үйге қайтты үйге соқпастан әлияның төркініне қарай келді бірақ үйге бірден кірмеді сыртты аңдып біраз жүрді талғат осы кезде анасының жұмсауымен әлияның үйіне дәрі сұрап келген еді тек әлияның үйде екенін білмеген талғаттың кіріп кеткенін көріп ерболдың қызғанышы арта түсті әлия анасы екеуі шай ішіп анасы қоймастан талғатты шайға шақырды талғат бөгелген сайын сыртта ерболдың жаны шық бара жатыр басын созып үй жаққа қарайлап қояды бір кезде шыдамай не істеп жатқанын көрейін деп ішке кірді есікті ашып кіріп келе жатқан ерболды көріп әлия аңтаң талғат орнынан ұшып тұрды да рахметін айтып шығып кетті балам отыр кел қашан келдің деді әлияның анасы ерболдың ас үстіне түсіп жатыр ерболдың екі көзі әлияда екі күнге демалыс бербеді, еді әлияны сағынып келдім деп жауап қатты шай ішіп әлияға үйге қайтайық деді жоқ ертең қайта кетесің ғой мен бір екі күн боламын мама рұқсат еткен мен рұқсат берген жоқпын үйге қайтамыз деді дауыс қатты шығып ерболдың дауысынан қорқып кеткен алма алиюшка қайта ғой ербол кеткен соң тағы келерсің ботам жоқ мен кетсем де келмейді анамның қасында болу керек әлия ә осы кезде анасы қасында болған соң болар жігерленіп бармаймын мама рұқсат берген соң қаламын өзің кете бер деп ашуға булығып орнынан тұрып түпкі бөлмеге кіріп кетті осы кезде ербол да үнсіз қалар емес артынан бөлмеге кіріп қолынан ұстап сыртқа сүйрелей жөнелді сыртта екеуі біраз арпалысты әлия бармаймын деп айғайлап жіберді ербол осы кезде әлияны жұдырығымен ұрып жіберді қатты жұдырықтан соң әлия үйдің қабырғасына ұрылып барып жерге отыра кетті барлығын терезеден талғат көріп тұр өзін зорға ұстап тұр барып ерболдың сазайын бергісі ақ келіп тұр жерде отырған әлияны желкесінен ұстап сыртқа сүйрей жөнелді алма болса қорқып кетті ербол балам мұның не деп екеуіне араша түсті осы кезде шыдамаған талғат сыртқа шығып ербол екеуі жаға ұстаса Еш ешкімді тыңдап жатқан жоқ екеуі бірін бірі жұтырықтап жатыр ерболдың бетін қан басқан еді талғаттың да бетінің сау жері жоқ екеуі қояр емес талғаттың аяғы шалынып жерге құлаған сол еді ербол ісіне мініп алып ұрып жатыр шыдамаған әлия жүгіріп келіп ерболды жылқи жөнелді Шамаш келер емес үйдің жанында сүйреліп тұрған таяқты алып арқасынан салып қалған кезде ербол бірден тоқтады бетінің бәрін қан басқан талғатты әлия құшақтап алды көйлегінің етегімен бетін сүртіп тазалап жатыр ербол болса әлияның бұл қылығына одан әрмен ашуланып әлияны жұлқылап жұлқылап алып лақтырып жіберді сүмелек неме талғатты тепкінің астына алды көрсетемін екеуің әлі ғашықсымақтар деп орнынан тұрып әлияға қарай ұмтылды ербол ашуланса өзін ұстай алмай қалатынын қасиеті бар көзі еш нәрсе көрмейді әлияның да шашын сүйреп жатыр осы кезде алма күректі алып ерболдың арқасынан салып қалды ербол жерге суқп етіп түсті телефонын алып құдағиына қоңырау шалды барлығын естіп ерболдың анасы мен әкесі бірден әлияның үйіне келді баласы мен әлияның түрін көріп өңі қашып кетті талғат болса үйіне кеткен еді баласының мінезін білетін ана бірден ерболға тап берді сабағың қайда қайдан жүрсің сен оңбағансың сен бала мені өлтіретін болдың ау деп ерболды ұрғылай берді әкесі ер болды жұлқып алып көлігіне бірақтықты. Ят жағдай болды құдағи кешірім өтінемін балам адам болама, деп едім енді қызыңыздың бір жері майып болмай тұрғанда алып қалыңыз әйтпесе болдың жұтырғынан тірі қалмас деп жылап әлияны құшақтап тастап кетті сенің де өміріңе балта шабылдау, өзімізде қыз баласын өсіріп отырмын мен сені жазғырмаймын бақытты болып өз бақтыңды тап деп басынан сипап сыртқа шығып кетті әлия сол түні қатты ауыра бастады іші бүріп түйіліп қояр емес орнынан тұра алмады жедел жәрдем шақырды алмайды шақырса болды ербол тұтқындалады сол ішінде шыдап жата берді бетіндегі жарасы жазылған соң ауруханаға тексерілуге келді ауруханадан шыққан соң қуанарын не жыларын білмей ұзақ ойланды өзінің аяғы ауыр екенін білді тіпті егіз екен әлия қанша қаламаса да алланың құдіреті шексіз ғой ерболдың әке болуын қалағандай тек тездетіп ауруханаға жату керектігін ескерткі өткендегі соққы жеңіл темеген екен ерболдың баласы болатынын естіген әлия бір шешімге келе алмады әңгіменің соңы қазақша контентті қолдап төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер, қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік